33 жылдық құпия, қарағандылық қос бауыр, 33 жыл көрмеген биологиялық әкелерін іздейді. Апалы сінілінің бар мақсаты, жарты жыл бұрын дүниеден өткен аналарының өсиетін орындап, тегін тану. Қайырлы кеш, Еуразия бірінші арнасында көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Толығырақ бейне материалда. 31 жыл бойы сағыныш, әкелік деген мейірім, көрсейім екен деп нететін бала кезімде анда-санда. Басқалардың папаларын еткен кездері, келген кездері. Сол кездері ойлайтын, мен әкем қойтын, мені іздеп келеді ау деп. Қарағандылық Гүлнұр Асқар тауым артымнан іздеп келеме деп қанша бәйектенгенімен бала арманы сол күйі орындалмапты. Сондықтан болса керек, әкесін іздеуге өзі кіріскен, жалғыз өзі емес, сінілісімен бірге. Мүсірім өзімнің әкемді, өзімнің жақындарын білгім келеді. Руымды толығымен білгім келеді, қандай рудан шыққанмын. Қазақтың қызымын ба, негізі өзімнің документациям бәрі қазақтың қызы деп тұрмын, Қазақстан жерінде туғанмын. Мен бала өсіріп отқаннан кейін өзім жетті атамды білгенім дұрыс деп ойлаймын. Бірер ай бұрын аналарынан айырылған қос қыз қазір тұл жетімге айналдық деп қапа. Себебі әкелері құжатта бар болғанымен қастарында емес. Бірақ сығалаған бір үміт бар. Әкеміз тірі шығар, тек біздің барымызды ұмытқан болар дейді. Шынды айтсам, өзім кейде ойлаймын, тірі адам қатарында жүрген шығар может деп. Іздеуге де может енді тастап кеттім, қызым не деп айтады деп, может жүрегіне қатты не ете алмай жүр ма деп кейде ойлаймын. Может ол кісі мені ұмытып қалды ма дүниеге келгенімді деп те ойлаймын. Енді ортада қаншама бір 5-6 жыл емес, 33 жыл кетті ортамызда. Сөйтіп ойлаймын, мен бір жағынан тірі болса екен деп тұрмын ол адам. Тірі екеніне шүкір деп айтар едім. Аллаға шүкір, тірі екенсіз ғой деп. Бұлайынан тастадым, не үшін бүйттің деп, ондай сұрақ қояйын деп нетем кейде, но бірақ уже оны білгеннен де, білмегеннен де маған келіп кетер ешқандай пайда жоқ. Әйтеуір артымда әкем бар екен ғой деп жүретіндей. 30 жыл бұрын қос қызын тастап кеткен әке тірі ме? Апалы сінілінің бала арманы орындала ма? Бүгін көреміз. Айбарша ханым, сіздің есіңізде болар, таяуда ғана 36 жылдан кейін Айдана Естембаева өзінің биологиялық анасын тапқан болатын. Иә. Yeah. Сол бағдарлама эфирге жол тартқаннан кейін дәл осындай тағдырлас Айдана мен қыздар, жігіттер көремізге көп хат жазды. Солардың ішінде енді іріктеп осы бір отбасыны таңдаған екенбіз. Қазір енді талпынып көрелік. Көрейік. Студияға Асқар тауымен қауышсам деген үлкен үміт арқалап келген Ботагөз Дәрменшиеваны шақырамын. Сәлем. Ботагөз, саламатсыз ба? Саламатсыз. Амансыз ба? Иншалла, жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Бәрі дұрыс қой? Әлхамдулилла, жақсы. Қай жақтан келіп отырмыз? Қарағанды облысынан. Майқұдықта тұрамыз негізі. Сол Қарағандыдан негізі Қарағанды облысына жатады. Геннадий Головкиннің жерлесі екенсіз ғой? Геннадий Головкиннің жерлесімін. Тамаша. Енді өзіңізбен жақынырақ танысайықшы. Тұрмыстасыз ба? Тұрмыста боламын. Балаларыңыз бар ма? Иншалла, екі ұлым бар. Жақсы екен. Жалпы бір әкеден, бір анадан қанша бауыр бар? Бір әкеден, бір анадан екі бауырмыз. Анам екінші рет тұрмысқа шыққан жоқ. Үлкені әпкем бар, Гүлнұр деген. И өзім кенжесім. Сіздің жасыңыз нешеде? 33-тем. Еша 33-ке ертең ала қаласа толам. Күні ертең? И күні ертең толам. Құтты болсын дейік. Әмин, рахмет. Ал өзіңізден үлкен бауырыңыздың жасы нешеде? 35-те. 35-те. Аха, 35-ке келеді ол кісі. Демек, әкеңіз бен анаңыз сол 33 жыл бұрын ажырасқан ба, не болған жағдай? Ол кісілер сөзіне қарағанда, анам сөзіне қарағанда 1090 жылдары ажырасқан. Декабр айында анам әкемнен кетіп қалған екен. Шымкент қаласында тұрған. Мақтарал ауданы, Ленинград деген жерде тұрған. Анам айтқан. 90 жылдары? 90 жылдары. Енді сіз анаңыздан сұрадыңыз ба? Қыз балаға жеңіл ғой ер азаматқа қарағанда. Не үшін араз болдыңыздар? Неге ажырастыңыздар деп? Иә, ақыр кезде мамам енді өмір мен өлім ортасында жатқаннан кейін өзі айта бастады. Анығын сол кезде басында айтатын әкеміз өте жақсы адам, ренжімеңдер, іздеңдер деп. Одан кейін қойылды. Мен нетпейтінмін, көңіл бөлмейтінмін сөздеріне қарай. Сосын осы қатты ауыра бастағанда өзі неткенде жаны қиналып жатқан адамның енді последний өтініші болуы мүмкін деп өзімде неттім да, аманаттым деп қабылдап айттым, іздеймін әкемді дедім. Сол кезде айтқаны енесі қарсы болды. Мамамның енесі қарсы болды, менің туған әжем. Жалпы ерлі зайыптыға қарсы болған ба? Әлде сіздің анаңызға қарсы болған ба? Анама қарсы болған, анам әкемнен 6 жас үлкен екен.
Анам әкемнен 6 жас үлкен екен. И анамның сөзіне қарағанда, ол кісі өзінің енді қалаған әйелі адамды алғысы келген ғой енді. Жалпы келінді ұнатпаған ғой. Келінді ұнатпаған, өзінің ойында болған келін болған ғой. Жақсы, мына сұраққа жауап беріңізші. Әкеңіз бен анаңыз қалай танысыпты? Айтты ма? Анам мен әкем танысқаны, ол кісілер осы Қарағанды облысында Шет районы, Верхний Қайрақты деген жерде, бұл кісілер, мен әкем сол жерде стройкада жұмыс істеген ғой. А мен анам мұғалім болып жұмыс істеген. Сол ауылда? Иә, сол ауылға барған. Сол кезде екеуі танысқан, сол бастан екеуі жүрген, сол жақта тұрған екеуі. Сосын Гүлнұр дүниеге келген. Гүлнұр дүниеге Өзбекстан қаласында дүниеге, Өзбекстанда Ташкентте дүниеге келген. Демек, сол шеттен Өзбекстанға көшкен бе? Ерлі-зайыптылар? Жоқ, көшкен жоқ, қыдырып барды. Сол жаққа анам 80 жылдары аяғы ауыр кезінде қыдырып барды. Бірақ қыдырып барған кезінде сол жақта туылды, Гүлнұр дүниеге келді. Әкем сосын өзін анасымен таныстыру үшін апарды. А оған дейін әкем өзін анасын айтпаған ғой. Міне қараңыз, дүниеге нәресте келеді ғой. Иә. Ананызды һәм бауырыңызды алып, әкеңіз анасын апарады. Иә. Енесіне сіздің анаңыздың. Сол кезде қай қалаға апарған, қай ауылға апарған? Жаңа Шымкент қаласына Мақтар ауылы. Ленинград деген жерге апарған ба? Ленинград ауылына апарған. Сол жерде мен атам мен әжем тұрады деп. Сол кезде енесі қарсы болған ғой дереу? Басында қарсы болғанда қабылдаған, біраз жүрген, көнген. Енді қылықтары ұнамады ма мамамның, ол жағын айта қоймады. Жасын білгеннен кейін неғылған шығар? Иә, жасын білгеннен кейін болған шығар. Білмеймін ол жағын енді. Сонда жасырын үйленген ба? Мамасымен жүріп-жүріп аяғы ауыр болып қалып, бірінші қызды туып барып айтып отыр ғой шешесіне, мен келініңіз мына қыз туылды деп. Содан кейін барып келін қып түсіп, оған дейін бірақ сонда қабылдаған екен деймін де. Оған дейін қарсы болды деп қорқты ғой. Жақсы, одан кейін енді арада 2 жыл өтіп сіз дүниеге келесіз. Иә. Осы кезде кетіп қалып отыр ма? 90 жылдар аяғы ауыр кезінде кетіп қалдым мен. Демек, сіздің өмірде бар, я жоғыңызды білмейді ғой екеніз. Біледі. Біле ме? Біледі. Неге сеніңіз? Мамамның аяғы ауыр кезінде, мен приблизительно 6 айлық болған шығам. Сол кезде кетіп қалды. Ішінде 6 айлық бала болдым. Қыз бала екенін білді ме екен? О жағын білмейді екен. Айтқан жоқ. Анаңыз бен әкеңіз ЗАГСте тұрған ба, некеде? Тұрған. Тұрған. Ол бар ма? Некенің куәлігі ма? Жоқ, ол куәлік. Неке тұру туралы куәлік бар ма? Неке тұру. Жақсы, енді мына сұрақты қояйыншы. Сіз демек дүниеге келгелі бері әкеңізді көрген жоқсыз? Жоқ, көрген жоқпын. Мүлдем? Мүлдем. Ал Гүлнұр бауырыңыз көрген ғой? Иә, көрген. Есінде бар ма екен? 1,5 жасар болды, ол кезде есінде жоқ. Жақсы. Тілшілерімізге анаңыздың соңғы өсиет туралы айтқан екенсіз, қазір бірге тыңдап алайықшы. И мамам өзі қайтар алдында өз есін білген кезінде де, ауырмай тұрған кезінде де айтып жүретін, әкен тауып ал, әкеміне барайық біз, іздейік әкенді деп. Енді осы последний комадан шыққаннан кейін айтқан сөз осы ғана болды. Әкені іздеп тауып алшы деді. Соңғы өсиет? Соңғы өсиет, соңғы өсиет. Енді жерге енді бас тигеннен кейін кішкене күн жылынсын. Еткеннен кейін қырқын беріп алайық, анасын етейік деп жүрдім да, содан кейін уже жай жетінде біз дей бастадым өзімді. Ботагөз, анаңыз қашан қайтты? 14 ноябрьде қайтты. Иманды болсын. Анаңыздың көзі тірі кезінде әкеңіз туралы сұрайтын ба едіңіз? Неге менің әкем жоқ, қайда, руым кім, тегім қандай деп? Басында сұрайтынмын. Қашан ол? Бала кезде ме? Иә, бала кезімде. Одан кейін мамамның денсаулығына байланысты сұрағым келмеді. Ал бала кезде сұраған кезде анаңыз не деп жауап қататын? Анам айтатын, әкелерін іздеп барамыз, өсеміз, кішкене өсейік, өскеннен кейін іздеп барасыңдар, апарам өзім, мен тұратын жерін білемін деп сөйтіп жүрді. Осы тұратын жеріне дейін айтып келді, сол құлағымда қалыпты, көбісі айтқан сөздер. Сол тұратын жеріне бардыңыз ба? Жоқ, барған жоқ. Ол тұратын жерде тұра ма, тұрмай ма белгісіз сізге, иә? Белгісіз. Ал қай рудың азаматы екен? Қазақтың азаматы. Қазақ? Руын білмеймін. Анаңыз айтпады? Тұрмысқа шығарда осы руға ұзатылып кетпе қызым, қан бұзылады деп айтпады ма, ескертпеді ме? Анаңыздың руын білесіз ба? Алшын. Алшын. Жақсы. Өзіңіздің нағашы бауырларыңыз бар ғой? Мишала бар. Ол кісілер біле ме әкеңіз туралы, күйеу балалар туралы? Көп білмейді. Білмейді. Десе де біз енді талпынып көрдік сол кісілерден сұрап, сіздің нағашы әпкеңізбен тілдескен екен тілшілер. Экранға зер салайық. Енді күйеу бала үйге келгеннен кейін сыпайы болып отырады ғой, мінез көрсетпейді ғой.
Енді өзі қайтып бара жатқаннан кейін балалар сол әкесін тауып не істесін деген шығар, әкесі қанатын астына алар ма екен дегендей ойда болған шығар енді. Ботаға аяғы ауыр уақытында қайтып келді. Содан кейін қайырдан барған жоқ, ол жақтан ешкім келген жоқ. Ол жақтан пойызға шығарып салып тұрғанда айтыпты, бір-екі айдан кейін өзім барам деп сөйтті, үш-төрт күн жоқ болды, келген жоқ. Қос қыздың туған әкесі жайлы не белгілі? 33 жыл бұрын із-түссіз жоғалған ер азамат табыла ма? Шағын жарнамадан кейін көреміз. Туған әкемді іздеймін. Қарағанды қаласының тұрғыны Ботагөз Дәрменшеева биологиялық әкесін бір көруге зар. Сөзіне сенсек, Асқар Тауы 33 жыл бұрын әйелімен араздасып, ізім ғайым жоғалған. Содан бері қыздарын іздеп бірде-бір мәрте келмепті. Алайда апалы сіңілі ештеңеге қарамастан руын біліп, тегін танығысы келеді. Ботагөз Дәрменшеева туған әкесімен қауыша ала ма? Іздеудегі азамат табыла ма? Көреміз. Ботагөз, мына сұраққа жауап беріңізші. Енді 33 жыл өтті, иә? Арада қанша уақыт, ол азамат тірі ме, өлі ме белгісіз. Десе де енді сіз бізге редакциямызға хат жолдағаннан кейін біз іздеуді бастадық. Бірақ маңызды ма сіз үшін ол? Маңызды. Анамның ақырғы аманаты. Дәл қазір өкпе реніш бар ма жоқ па? Өкпе реніш жоқ. Суыт хабар алып қалам деп қорықпайсыз ғой? Қорықпаймын. Жақсы. Біз енді сіздің бауырыңызбен, яғни Гүлнұрмен тілдескен болатынбыз. Арнайы үйіне барып, өткенде енді тұңғышы ғой сол әкенің. Тұңғышы. Экранға зер салайықшы. Еміс-еміс, вообще есімде қалмаған шығар бұл әкем жайлы. Әкемді мен тек қана мамамнан естідім. Мамам мақтап отыратын әкемді. Бұрындары айтатын, тауып ал, әкенді, әкең жақсы адам, аралас деп. Оған мен қатты көңіл нетпедім, іздемедім. Бірақ әрине көріпті, егер табылып жатса, көргім келеді, естігім келеді, сөйлескім келеді, жағдайын білгім келеді. Анам просто сіңіліме не өсиет ретінде алдырып кеткен ғой, әкелеріңді тауып алдыңдар деп, жақсы адам, сөйлесіңдер, араласыңдар деп. Иә, мамам айтады ғой, сен әкеңнен аумайсың деп. Түрің барлығы әкеңнен аумайды деп. Сөйтеді ғой, мамам айтады ғой, сен әкең жаққа ұқсайсың деп. Сіңілім нағашы жақтарға ұқсайды. Ботагөз, тұрмыста ма әпкеңіз? Тұрмыста. Қай жақта тұрмыста? Қарағандыда, сол жаңағы Абай деген қалада. Араласып тұрасыздар ма? Араластырамыз. Соңғы рет қашан бардыңыз тұрмыстағы үйіне? Осы жақында тітішінерге келгенде бардым. Қандай жағдай болды ол жақта? Ауа райы дұрыс па? Ауа райы дұрыс деп айта алмаймын. Жолдасы шет. Сол бізді үйінен қуып шықты, былай қарасаңыз. Бұл сұрақты мен тегіннен тегін қойған жоқпын. Біз мына жақта қазір әкеңізді іздеп жатырмыз, бірақ әпкеңіз тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болып жүр. Иә. Түрлім уақытында біз соған көзіміз жетті. Экранға зер салыңыздар. Әкесін іздеген Гүлнұрдың көзіндегі гематома көзімізге оттай басылды. Алайда келіншек мұның себебін абайсызда ұрып алдым деумен түсіндірген еді. Бірақ сәлден соң сұмдық жайтқа тап болдық. Жарақаттың да сырын осы сәтте түсінгендейміз. Сол кездер ойлайтын мен әкем қойт мені іздеп келеді ау деп. Өйткені мен әкеме жақын болдым. Анықтағанымыздай 33 жыл бойы әкесінен хабар күткен келіншек тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың құрбаны болып шықты. Күйеуін көре салып, қуанғанның орнына қорқып кетті. Попробуй только вот смотри. Чего-нибудь вылезет, я тебе скажу, это часть. Пизд нужна была посмотреть. Скажи, снимать ничего не помню, езжай. Месяц работы нет. Через полчаса я приду, будешь дома сидеть. Где ты должен? Я тебя не знаю, ты меня не знаешь. Давай. Вещи собирай и спаливай. Месяц. Попробуй только что-нибудь выкинуть. Без разрешения. Күйеуінен қорыққан келіншек сұхбатты әрі қарай үй сыртында жалғастыруды жөн көрді. Алайда далаға шыққанымыз сол еді, озбыр күйеу келіншегін үйге күшпен кіргізбек болды. Уже келе жатырмыз. Қазір одан басқа. Она не хозяйка. Ну, она ваша жена же, да? Она не моя жена. Мы в гражданском браке живем. Енді ортақ балаларыңыз бар ғой, иә? Один. Енді сіздің әйеліңіз бар. Не снимай. Он не снимает. Все. Пойдешь?
Пойдем. Вот у этой девушки родственников больше, чем у меня. У нее своя квартира есть. Зачем она сюда привезла? Айбота, смотри, лежит. Ага, тұрмыз. Вы мне мешаете? Или я могу? Пойдешь? Не пойдешь. Ага, мен онда қазір полиция шақырам. Көреміздің түсіру тобы бұл жағдайға бей-жай қарай алмады. Камера алдында дөрекілік танытып, бей әдеп сөздерімен әйелін тілдеген еркекті жауапқа тарту үшін оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырдық. Қазір көріп тұрғандарыңыздай осындай бір оқиға болып жатыр. Әкесін іздеген апал сіңілінің бірін үйіне келсек, үйінде күйеуі кіргізбей жатыр, балалар жылап жатыр, көзінде дәу көгерген ізі бар. Қазір полиция шақырдық. Көп қой бұндай қаны жерлер. Психологтан бір жағдай өте қиын. Жағдай өте қиын. Бір сұрақ қойыншы. Мына жерде психолог Көркем ханым отыр ғой. Жалпы көп айтады да, мына әкесіз өскен қыздар, әкенің қамқорлығын көрмеген қыздар сондай еркекке сондай бағына береді дейді, жуас болады дейді. Еркек келсе жаңа кісінің көзінен көріп отыр, дірілдеп отыр. Сол негізі психологиялық ауытқулар алып келе ме негізі? Әкелуі мүмкін, әрине, себебі әкесі мен анасының арасында қарым-қатынас енді бала үшін ол бала көреді ғой. Ер адамның әйел адамға деген қарым-қатынас қандай болу керек деген сияқты. Егер сізде әкелік фигура болмаған болса, мысалы, әкенің орнында болған, мысалы, ағаңыз немесе бір туысқандарыңыз болмаған болса, әрине, ол кезде балада отбасыда қарым-қатынас қандай болу керек деген жалпы көрініс болмайды. Және ол анасында жай жаңағы ішкі күйіне де байланысты. Біз білмейміз ғой, анасы қалай өмір сүрді. Отагөз, сізден сұрайыншы, жезеңіз немен айналысады? Шахтада істеймін. Шахтада істеймін, білмеймін. Азаматтық некеде, иә? Азаматтық. Неге заңды некеге тұрмаған? Білмеймін. Ау? Білмеймін. Екінші жолдасы ма? Екінші жолдас. Бір сұрақ, анау ұл кім? Ол бірінші күйеуінен. Үлкен ұл жаңа өзінің күйеуінен ба? Иә, бірінші күйеуінен тұңғышы. Ана қызы осы күйеуінен ба? Иә. Екі бала, иә? Екі бала. Ол да ұрмайды ма екен ұлды? Оға айғырлап сөйлеп дауыс көтереткен. Бұл жерде боғауыздар көп болды. Біз енді этиканы сақтап, ол кадрларды көрсеткен жоқпыз. Әпкеңізбен араласпайсыз ба? Қатты сырласпайсыз ба сонда? А? Жоқ, анау үйдің, қазір үйдің жағдайын көріп тұрып, аналар жұмыс істемейтін адамдар сияқты ғой. Қалай өмір сүріп отыр? Араластырмайды. Күйеуі тығылып болса да сөйлеспей ма сізбен? Сөйлеспейді. Күйеуі телефон бәрін алып алады. Әпкеңіз жұмыс істей ма? Әпкем жұмыс істейді. Сізбен ешкім сөйлеспейді сонда? Күйеуі. Менен қызғанады. Қарсы ма? Сөйлесуге? Иә, менен қызғанады. Маған өзім айтады, сен үйің бар, жеке нем бар, неге мен сенімен араласасың? Қазір де айтып тұр ғой. Сіз әпкеңізді білдірмейсіз ғой, не үшін? Сендерден міне, сендер азаматсыңдар ғой, сендер білмейсіңдер міне әйелдің. Ол мынаның апайы бірінші күйеуінен ажырасты, қолында ұлы бар, мына екінші қызы бар. Ол қалай болса да сол жанын сақтап қаламын деп өзі ойына тоқыған болды. Соған дірілдесе де, қорықса да, соған шыдап отыр. Ал енді оны кел маған, ана мынау десе, ертең бұл кінәлі болады. Мені сен, мүмкін ол түзеліп кетер ме еді, менің балаларым әкесіз қалды, өзім әкесіз өссін деген сөз болады ол. Ол өмірде болып жатыр, қаншамасын көріп жатыр. Жақсы. Сондықтан оны енді басқаша көмектесу керек. Сонымен, біз енді оқиға орнына барып тұрмыз. Тілші бар. Полиция келді ме? Оператор бар. Полиция келді. Полиция келгеннен кейін жағдай қалай өзгерді? Экранға зер салыңыз. Әйел жақтаған шығар күйеуін. Күйеуінен зәрезап көрген Гүлнұрмен бірге полиция бөлімшесіне бардық. Алайда шешуші сәтке келгенде келіншек ары жазудан бас тартты. Мен ештеңе заявление жазбаймын. Ажыраспаймын. Күйеуіммен бірге тұрамын. Не себепті? Қорқасыз ба? Жоқ, балам бар. Гүлнұрды еркінен тыс мәжбүрлей алмаймыз. Бірақ Қарағанды облысы Абай ауылының полиция басқармасы оның күйеуін қамауға алып, әкімшілік жауапқа тартты. Журналистами Первого канала Евразия был выявлен факт семейно-бытового насилия со стороны гражданина 87 года рождения в отношении своей супруги. По данному факту журналисты обратились в управление полиции Абайского района. Однако женщина отказалась от заявления. Но несмотря на это, в связи с тем, что мы перешли с 1 июля 2023 года на новый формат правонарушений, выявления правонарушений по сфере семейно-бытовых отношений. Данный факт нами был зарегистрирован по рапорту участкового. В отношении гражданина составлен административный протокол и применена мера административного задержания до направления материала в суд.
Сонымен осы бағдарламаны көріп отырған Гүлнұр ханым, егер райынан қайтсаңыз, біздің заңгерлердің көмегі керек болса, есігіміз әменді ашық. Бұл жерде енді Айбарша ханым дұрыс айтады. Қалай да болсын, отбасым сақтап қалайын, осыған да көніп жүрейін деген үміт қой, жалған үміт және. Біз енді отбасының арасына түсе алмаймыз, бірақ құқық бұзушылықты көргеннен кейін полиция шақыруға мәжбүр болдық. Өзіміз қазақтың қыздарының намысын қорғап жүргеннен кейін мынаған беже қарай алмадық. Ары қарай бірақ шешімді Гүлнұрдың өзі шығарар. Және сіз де сәлем айтыңыз. Апалы сіңілінің бала күнгі арманы орындалама. 33 жылдан бері қос қызын іздемеген әке қайда? Көреміз тілшілері қашқын әке жайлы қандай ақпарат тапты. Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Отыз үш жылды құфия, қарағандылық апалы сіңілі туған әкелеріне іздеу салады. Анықталғандай Қалбай Дәрменшеев осыдан 33 жыл бұрын үш жасар қызымен жүкті келіншегін тастап, ізім ғайым жоғалған. Қос бауырдың әкесін іздеп Шымкент қаласына арнайы барған тілшіміз қандай ақпараттар біліп қайтты. 33 жылды құфияның сырын ашу мүмкін бе? Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Ал енді әкеңізге оралайық. Жақсы ма? Сонымен әкеңіз жайлы қандай ақпарат бар? Қандай ақпарат? Аты бар ма? Аты бар. Аты кім? Көлбай Әбдікәдірұлы. Көлбай Әбдікәдірұлы. Қай жылғы азамат екен? 1964 жылғы екен. Бұл ақпарат қайдан алдыңыз? Мен мамам қайтқан кезде туу туралы куәлігімді жоғалтып алып, соны қайтадан восстановить етіп жасап жүрген кезімде сол жерде неке куәлігін, мамамның ажырасқандығы туралы куәліктерін таптым. И сол жерден сұрай бастадым. Мен әкем кім, қай жердікі, қай азамат, қазақтың азаматы ма деп сұрадым. Қарасам, әкем қазақтың азаматы екен. 1964 жылы екен. Осы енді жақында білгеннен кейін оған дейін шын мәнісін білген жоқпын. Бірақ адам сұрағанда өліп қалды деп айтатын. Сонымен есімі кім дедіңіз? Көлбай. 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 Сенімдісіз бе? Иә. Көлбай екеніне? Негізі ол кісі мен нағашыларыммен танысқанда тәжібаймын деп танысты. Бірақ документ бойынша Көлбай. Онда документ дұрыс қой, өйткені ажырасу туралы бар, неге қию туралы куәлік бар, дұрыс па? Иә, мамам. Онда дұрыс па? Кейбіреулер екі аты болады ғой, әкесі дегенде көрсетілген сіз. Ол өмірде екі аты болады, бірақ куәлікте Көлбай деп көрсетілген. Құжат бойынша дұрыс па? Жақсы, сонымен құжат бойынша Көлбай дедіңіз. Нағашыларыңызға тәжібай деп танысқан. Иә, тәжібаймын деп. Бірақ бізге келіп түскен дерек бойынша есімі Қалбай екен. Мүмкін Көлбай. Мұнда орысша Көлбай болып орысша. Жақсы, сонымен. Орыстар Қалбай, Көлбай. Тілшілеріміз біраз еңбектенді, қазір енді. Еңбектің нәтижесі қандай? Экранға зер салайықшы. Көлбай. Жеке сәйкестендіру сайтының ақпараты бойынша біз іздеген Қалбай Дәрменшеев есімді азамат Шымкент қаласы Абай ауданынан табылды. Және бұл адамның атында жеке кәсібі бар екендігі анықталды. 33 жыл әкесіз өскен қарағандылық Гүлнұр мен Ботагөздің бар арманы биологиялық әкесін тауып ата тегі мен руын білу. Қос әпкелі сіңілінің арманын арқалаған Көреміз редакциясы бүгін арнайы Шымкент қаласына келіп жетті. Ендеше журналистік зерттеу жұмыстарын бастаймыз. Бізге берілген мекенжай мен ескі суретті қолға алып, тілшілеріміз Қалбай есімімен аттас ол жамды әкені іздеуге кірісті. Саламатсыз ба, ағаш жүрсеңіз естіпті. Сәлеметсіз бе. Біз бір кісін іздеп жүрген едік. Дәрменшеев Көлбай деген азаматты естуіңіз бар ма? Тәжібай деген. Жоқ, сені танымаймын. Не үшін келіп тұрсыздар? Сол бір кісін іздеп жүргеніміз ғой. Шамасы қазір 64-65 жаста болу керек. Ондай көршілеріңізді танымайсыз ба? Мүмкін суретті көрсетсем танисыз. Бірақ енді мынау қанша жыл бұрын түсірген сурет? Жақсылап қарап көрсеңіз. Бұл жерден тұрып жатқанымыз бір 15 жылдан аса уақыт болды, онда бұл кісіні танымадым мен осы. Сәлеметсіз бе? Кешірім сұрай салайын деп едім. 28-ші пәтер осы үйде ме? Иә, мен тұрамын. А сіз тұрасыз ба? Біз бір кісін іздеп жүрген едік. Тәжібай, Көлбай есімді. Танымайсыз ба? Жоқ. 28-ші квартирада мен тұрамын. Мына кісі мүмкін үйдің иесі емес па? Жоқ. Мен білмейді екенмін. Біз қазір біз тұрамыз. Қанша уақыт болды деп жатқандарыңызға? Бір жыл. Көршілеріңіз бар екен? Көрмеген екенмін. Танымайсыз ба? Журналистік зерттеу жұмыстары мұнымен тоқтамады. Түсірілім тобы орталық базарға барды. Ескі суретті көрген етікші ағай
тілшілерімізді Самал ауданына сілтеді. Самалдан көрген сияқты. Жамауып па, қай көші, бір көші де сияқты тұратын сияқты. Самалда көп жүреді. Мына суретте әкеңіз нешеде шамамен? Шамамен 38 ба, сондай да 35-38. Бұл суретті қайдан алдыңыз? Мен үйімде. Мынау менің нағашы апам Сара деген, мынау менің анам. Мынау Гүлнұр. Мен тұңғыш миған аяғы ауыр кезіндегі. Мынау анаңыз, иә? Мынау менің анам Марқұм. Анаңыздың қолындағы Гүлнұр. Иә. Мынау 38 емес. Бір 25 сондай шығар. Жасы 25 сон, 28. Анаңыз 6 жас үлкен болса, бірінші баланың қаншада болса? 25-28-дегі примерно сондай жігіт қой мына жерде. Базадағы көрсетілген мекенжайға бардық, бірақ одан ештеңе шықпады. Одан кейін соңғы сұхбат беруші Самал деген шағын ауданға сілтеді ғой. Сол мекенжай бойынша іздеуді жалғастырдық. Экранға зер салыңыздар. Болжамды әкені іздеуді көреміз тілшілері орталық базардағы етікші сілтеген мекен жайдан жалғастырды. Самал ауданындағы жер үйлер арасынан осыдан 33 жыл бұрын түсірілген суретті қолға алып, Манат қыз көшесіне жол тарттық. Мекен жайға келгенімізде жасы 60-тан асқан ер адам есікті ашты. Кенеттен кіріп келген түсірілім тобын күтпеген ол абдырап қалды. Біз бір кісіні іздеп жүрген едік. Көлбай Дәрменшиев, Көлбай деген сіз боласыз ба сол? Мынау суреттегі әйелді танисыз ба? Танысыз ба? Енді бұл қанша бір 30 жыл бұрын сурет. Танимын. Біз дұрыс мекенжайға келген сияқтымыз. Қатты қуанып тұрмыз сізді көргеніме. Қарсы болмасаңыз, сізге барлық мән-жайды ішке кіріп түсіндірсем. Жарайды. Кіріңіздер. Біз іздеген болжамды әке Шымкент қаласы Самал ауданының тұрғыны екені анықталды. 64 жастағы Қалбай бүгінде 5 баланың әкесі. Қолы қалт етсе, көлік жөндеп, үй техникаларының қыр-сырын меңгерген ұста. Әкеңіз жақсы кісі. Әкеңіз ұқсай ма Гүлнұрге? Бұл қыздың өзіне де ұқсап тұр ғой. Қыздың өзіне де ұқсап тұр ғой. Жақсы адам сияқты. Бұл енді ілуде біреу болатын жағдай. Бірінші ашылған есік сол бір есік болып шықты. Біз енді дәлелмен дәйекке сүйенетін бағдарлама болғаннан кейін ДНК сынамасын алдық. Қос қыздан және болжамды әкеден. Егер рас болса, оны ДНК сынамасы дәлелдеп берсін деп. Экранға зер салайықшы. Сонымен ДНК сынамасын алдық. Қазір енді рас па, өтірік пе барлығын нәтижесін білеміз. Және нәтижесін білу үшін студияға Ұлдана Несіпбек қызын шақырам, Триген генетикалық зертханасының өкілі. Ұлдана ханым, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Саламатсыздар ма? Амансыз ба? Сіздің қолыңызда біз үшін һәм апалы сіңілі үшін маңызды құжат бар. Әрине. 33 жылдан кейін әкесі немесе әкесі емес деген, иә? Әрине, иә. Генетикалық сараптама нәтижесі дайын. Көріп тұрғандарыңыздар зертханадан қалай шықты? Дәл солай келді, пломбасы ашылмаған. Қазір сіздермен бірге ашып, рұқсат болса, нәтижені білетін боламыз. Мархабат. Сонымен генетикалық сараптама нәтижесі бойынша болжамды әке Дәрменшиев Қалбай, болжамды бала Дәрменшиева Гүлнұр. Биологиялық туыстық ықтималдылығы 99.9%. Вау.
ДНК-сы сақ көрініп тұр ғой. Екінші сынама. Болжамды әке Дарменшиев Қалбай, болжамды бала Дарменшиева Ботагөз. Биологиялық туыстық ықтималдылығы 99.9%. Тамаша. 100%. Лона ханым, құжатты мен кейіпкерге табыстайын, ал сізге рахмет. Аман болыңыздар. Сау болыңыз. Ботагөз, 33 жыл күткен құжат. Енді ресми түрде сіздің әкеңіз бар, руын барлығын сұрап аламыз. Бақытсыз ба? Рахмет сіздерге, Алла разы болсын. Осындай үлкен қадамға кескендеріңізге қоштым. Енді сіз жетім емессіз. Иә, сіздің асқартау әкеңіз бар. Қандай жағдай болды білмейміз. Ары қарай өздеріңіз тілдесесіздер. Біздің мақсат тауып беру болатын. Аллаға шүкір, еңбек ақталды. Нәтиже оңды болды. ДНК-да растады. 33 жыл қос қызынан хабар үзген әкенің шындығы қандай? Ол қызымен кездесуге келе ме? Аздаған жарнамадан кейін көреміз. Отыз үш жылдан бері туған әкесін бір көруді арман еткен Ботагөздің арманы орындалды. Көреміз тілшілері жырақта жүрген әкені іздеп тапты. Көлбай Дарменшиев тағдыр тәлкегімен қос қызы мен келіншегін тастап, ізін суытқанын мойындат. ДНК-да әке мен қыздың туыстығын анықтап берді. Сонымен 33 жылға жоғалған әке биологиялық қызымен кездесуге келе ме? Оның не айтары бар? Көреміз. Біз сұхбат алдық әкеңізден. Әкеңіздің сұхбатын көрсетейікші. Барған кезімде тәлтеңдеп жүріп алдымен шығатын едім. Сөйтіп құшақтап сүйіп, полымды астына киіндіріп, ташкент киім әкелдім саған, мынау киімден таста деп. Сен мұны атың қоясың, кім қоясың деп. Өзің сұрасаң, білмеймін өзің қоя берсің. Сен ары ойланып, бері ойланып жүрдім де. Гүлдей болсыншы, гүлдің қарап тұрған нұры болсыншы деп. Гүлнұр қоямыз атын деп. Екінші қыз сол екінші ма барған бірінші барған кезімде босанып деп естіп сол кезім барғанмын ғой бірінші барған кезімде. Содан кейін арадым үш төрт ай салып па және бір бардым. Сол кезде уже алты айлық болып қалған. Примерно мен точно есімде жоқ. Бірақ кішкентай еді ғой. Атын қойындырдым Ботагөз деп. Не айтсын көзі ботадай көрмейсің бе көзі деу деп маған мақтанатын еді. Ботагөз қандай сезімдесіз? Бәрін біледі екен папаңыз. Сенбей отырсыз ба? Мен жүрегім сезген негізі. Анам түсіме кірді. Қашан? Мүмкін түнде кірді. Риза болып, осылай келгеніме риза болып отырды білемін. Демек анаңыз іштей сезген ғой. О дүниеде әкеңізбен қауышатыныңызды. Түсіңізге кіріп бірнәрсе деді ме әлде? Басында мен осы тікелей неге бергенде осы біраз уақыт өте анам қайттан түсіме кірді. Сосын уже өзім екі ойлап жүремін, өліп қалған адам шығар, может іздемей ақ қойғаным дұрыс. Все равно енді жетім деген атым бар, соны жамылып жүре берейін деген. Бірақ түсіме кіргенде анам әкең тірі деп айтты. Әкең тірі деп айтты просто сол анан. Үйге кірмейді, есікті қылда сөйтіп айтты, жолынан тайынба, әкең тірі деді. Сосын сонымен ояндым бүгін тағы да. Таң ата кірді түсіме. Анасы өмірдің соңына дейін көріп тұр, иә. Әкелерін қатты жақсы көрген. И қазір көп көмінеке ажырасып кеткен әйелдер балаларға әкесін жамандап шығады. Иә, иә. А бұда бұл жерде махаббаттың құдіреті соншалықты. Қыздарына сендердің әкелерің сондай жақсы адам деп айтып кеткен. Іздеп тап, керемет. Соңғы түсіңізді баяндап беріңізші. Өйткені ол маңызды болып тұр ғой енді. Бүгін ғана көрдіңіз, иә? Иә, бүгін таңғы сағат 4-те ме, 5-те ояндым. Сол анам қуанып дайындалып жүр екен. Қатты қуанып дайындалып жүр. Стол нетіп па, сондай кісі нетіп күтіп жүр адам. Сол түсінен көрдім. Жарқырап, жұлдыздай жарқырағанда. Жаны рухы жайланып жатыр ғой, естіп табылған. Сосын соған өзімден еттім да, сосын айттым. Дұрыс шешімді қабылдап, дұрыс келатыр екен ғой дедім. Дұрыс. Анаңыз айтқандай, әкеңіз шынымен жақсы адам сияқты енді. Адам жылы екен. Иә, әңгіме айтқан сөйлегені бәрі есінде екен ғой. Біз енді әкеңізге сұрақ қойдық төтесінен, не себепті ажырастыңыздар деп. 33 жылдан кейін майындап беріңізші, экранға зер салыңыздар. Арамызда, біз екіміз арамызда былай сен деген еш ащы сөз болған жоқ. Ондай болатын болса, бұл ажырасып кеткеннен кейін де мен бір екі жыл, бір жылға дейін мен барып тұрдым.
сол жаққа жол жүріп қалсам, немесе қолым босап қалса, сразу кететін едім сияқты. Сол барған кездерімде кәдімгі мен қабылдайтын еді. Ол келін оны шелекті әкелші дейді, енді шелекпен су әкел дейді, мысалы үшін. Шелек не екенін түсінбейді. Ай, мынау, мынау деп көрсетсе, а, бедре ма дейді. Ведро емес, бедре. Олар кім, не орысша, не қазақша емес та. Бедре дейді ол. Бұл бедре орысша көтсін, орысшасы ведро дейді. Оны осындай болғанда. Сөйтіп, біз жақты бұл ешкім аңсамады. Ешкім әңгімесі ете алмайды. Бұны ешкім түсінбейді, бұның сөзін біз жақ түсінбейді. Сонымен бір-бірін түсінбей, дәл осылай араз болған деседі. Ол машы нәрсеге бола ажырасқан. Сөз, диалект сөздер түсінбей ма? Ой, Алла. Ағылшындар мен қазақтар қосылып атыр. Негізі, қалай сонда? Бір қазақ енді олдан міне 33 жыл бұрынғы жағдайды енді сендер бергі заманда дегендей, ол негізінде де жергілікті диалект деген өте үлкен рөл атқарды кезінде. Оны менің білетінім, менің өзімнің бір нағашы жеңгем осы Семей қаласынан біздің оңтүстікке келді келін болыпты. Бірақ оның енесі өте керемет кісі болатын жаңылдегі. Ана келінге білмеген үйретіп ол сіңіп кетті. Бір ащы сөз айтқан жоқпыз, арамызға ешқандай сызат түскен жоқ деп. Ол кісі өзін ол жерде дұрыс жаңағы жерден айтады ғой. Жайлы сезінбеген жайлы сезін алмады, сондықтан ол мәжбүр болды. Анаңызбен ажырасқаннан кейін әкеңіз енді ер азамат қой, тағы да үйленеді дегендей. Біз барғаннан кейін ол жақта да алаңдаулы кісілер бар екен. Қазіргі әйелі. Бізге сәлемдеме айтқан болатын, қазір көрсетейікші, экранға жер салыңыздар. Енді тағдырдың есебінен екеуміз бас қостық. Бірақ сол бас қосылғаннан кейін бұл сразу екеуміз бір-бірімізге ешқандай ештеңе жасырған жоқпыз. Бір-бірімізге сырымыз айттық, сол кезде осы жезқазғанды айтқан. Ләйім осындай, жезқазғанда осындай кеткен, өзі бір қызым қолында, бір қызым барған екен босанған деп айтқан. Енді неше жылдан кейін оларға біреу үлкенді кісілер айтты ма, жоқ шешесі айтқан шығар ма, жоқ әкесі менен табыс деп. Не үшін іздеп жатыр екен, қандай оймен іздеп жатыр екен мен сәл алаңдатып тұрды енді сол. Жақсы оймен іздеп жатқан шығар деп ойлаймын енді қыздар болған үшін. Әкесін көргісі келіп жатқан шығар. Ботагөз ханым, дәл қазір осы бағдарламаны әкеңіз һәм әкеңіздің қазіргі әйелі көріп отыру мүмкін. Және ол кісілерде күмән бар. Күмәнді сейілту үшін айтыңызшы, мақсат мүдде қандай? Мен мақсат мүддем бірінші анамның аманаты ғой, аманатын қабылдадым. Екінші өзімнің шыққан тегімді білу. Екі ер азамат асырап отырмын өзім. Екі ер азамат асырағаннан кейін өз шыққан тегімнің қызын алмасын деген ғой. Өте дұрыс. Өзім шыққан тегім білуім керек. Жеті атам білуім керек. Әлі кеш емес деп ойлаймын. Кеш емес. Кеш емес. Ештен кеш жақсы. Және бұл жерде Ботагөз ешқандай материалдық тұрғыда арам пиғылы жоқ. Одан күмәнданбаңыздар. Солай ғой? Солай. Иә. Біз енді сіздің әкеңізді бағдарламаға шақырған болатынбыз. Әкеңіз және бағдарламаға келді. Бірақ соңғы уақыттар қалған кезде түсірілімге бас тартты шығудан. Біз енді ешкімді мәжбүрлей алмаймыз. Десе де қазір есіктің алдында сізді күтіп отыр. Жүрегім сезді. Сіз жалпы сезгіш адам екенсіз. Келгенде жүрегім сезді. Әкеңіз келген болатын, әкеңіздің де талап мақсаты сізбен көрісу. Енді ол кезде жас болды, қателескен шығар. Және осы бағдарлама өзге әкелерге сабақ болсын. Асқар тау дейміз, бірақ қаншалықты асқар тау, оны да енді көрермен өзі бағамдар жатар. Біздің мақсат кейіпкерімізге көмектесу, жәрдемдесу. Мақсатымызға жеттік, бастысы осы. Ары қарай өздеріңіз білесіздер енді. Араласасыздар ма, араласқандарыңыз енді өздеріңізге жақсы. Көп күттірмейік сізді. Өйткені есіктің алдында күтіп отыр, барып шүйіркелесіңіз. Әкеңізге бірінші не дейсіз? Маған сол қызық болып тұр. Әкеме бірінші не деймін десе? Аллаға шүкір деймін, осы өмірде жүргеніңізге деймін. Анам жоқ болса да сіздің барыңызға тәубе деймін. Одан артық не деймін? Айтар ақылдарыңыз болса, пікірлеріңіз болса? Енді бәрі Алланың қалауымен болады ғой негізінде.
Ол кісілердің де тағдырына солай жазылған шығар, мысалы, бірге, бірақ екі бала өмірге келді. Жаңа айтып жатыр, махаббат қайда деп. Махаббат болмаса, осы екі перзент өмірге келмес еді. Соның нәтижесі осы мына әдемі екі қызы. Ендігі жерде өзі не нәрсе болса да айтады ғой, Алланың қалауынсыз ағаштың бір жапырағы да түспейді деп. Осындай нәрсені ол кісі де басынан өткізу керек болды, сенің анаң да басынан өткізу керек болды. Бірақ түбінде келіп өзіңнің, не дейдім, өзіңе Алла разы болсын айналайын. Өмірің келешекте жарқын болсын, өсіріп атқан ұлдарыңның рахатын көр. Сондай бір ана адал ниетпенен болғаннан кейін, мынау мен қанша хабарға қатысамыз ғой, қиындықсыз, бір соншалықты салмақсыз, бірденнен былай табылып, және барған кезде, жаңа енді ана өзің апайыңның жолдасында көрдік қой, қандай бір жай ненің өзінде кісілердің бәрін ойға қалдырып қойды. А мына кісі келген кісіге жайдары есікті ашып, кір деп барлығын өзі түсіндіріп беріп отырғаны жаман кісі емес екендігі сол бір қадамнан белгілі. Анаңның сені өмірден өткенше сендердің жүректеріңе ешқандай сызат салмай, көңілдеріңді қалдырмай, жақсы кісі деп айтқанының белгісі де, дәлелі де осы болып тұр. Сондықтан бұдан кейінгі өмірде шамаларын келгенше сен балалық махаббатыңды бер, ол кісі әкелік махаббатын береді деген үміттеміз. Дұрыс, жаңағы қарым қатынаста болыңдар. Ана өзі жақсы кісіге бір кісілік орын бар дейді. Оның да жұбайына осы сендердің ниеттеріңді білсе, ол кісі де бала сұрап отыр ғой, сендерге ешқандай кедергі жасамайды деген. Иә, біз де соған сенімдеміз. Сенімдеміз. Үмітіміз мол. Қазір енді бұл бағдарламада көрермендер бір мұнайды, бір қуанды. Иә. Бірақ қуаныштың арты мұң болып тұр, өйткені Гүлнұрдың қазіргі жағдайы. Жездеңіздің аты кім? Асқар. Асқар мырза, Гүлнұр жетім емес, Гүлнұрдың әкесі бар, және дәл осы бағдарламаны көріп отырған заңгерлері бар, қоғам бар. Гүлнұрдың басынан бір тал шаш түспесін. Ал егер түсетін болса, онда басқа жағдайға қарамай Гүлнұрды алып кетуге мәжбүр боламыз. Дұрыс қой? Дұрыс. Ботагөз, Гүлнұрмен сөйлесіңіз. Иә. Біз енді ерлі-зайыптың арасына түсе алмаймыз, мәжбүрлей алмаймыз. Біз бірақ қолдан келетінімізді істедік, полиция шақырдық, арыз жаз дедік. Арыз жазуға бас тартты, өзіңіз көріп отырсыз. Иә. Иә. Әкеңізге де Гүлнұрдың жағдайын естіртіңіз. Мүмкін әкелік мейірімі оянып, дереу Қарағандыға барар Гүлнұрге. Жақсы ма? Жақсы. Айтар сөзіңіз болса, сізбен қорытындылайық. Сіздерге Алла разы болсын. Үлкен қуаныштымын. Негізі жүрегім басында жүрексінгендім. Ақырда енді көпсі сұрақ қойды, анаң кеткен немнеге іздеп жатсың, менде моральный керек шығар саған көмек деген сияқты. Аллаға разымын, рахмет. Өзімнің әжемнің тәрбиесі шығар, может. Мен өз әжемнің қолында өскен қызмын. Ұлдай ғой тәрбиелеген, қайратты қызмын деп ойлаймын. Өзім бағындырған белестерім бар, иншалла. Бірінші Алла деп, екінші анам деп, үшінші әжемнің қолдауымен әйтеуір осы өмірде. Әкемнен ешқандай моральдық көмек керек деп айтпаймын. Тек қана осы өмірде Алла маған махаббатымды берсе деймін. Ой, тамаша. Ешқандай ренішпен жоқ. Анам тәрбиесі, анам енді ренжімеңіздер сіздерге де. Анам махаббаты менің осы ішкі дүнием тазалығының арқасы деп ойлаймын. Әкеме деген бір өкініш, бір жаман сөз, бір ренжіп қалған кезім болған кезінде де орын тауып, әкен жақсы адамтын, әкенді ізде, әкемді іздейміз деп солай өтетін. Просто денсаулық болмады анам. Денсаулығын байланысты осы өмірде өтіп кетті, давлениесі өте жоғары болды. Операциядан операция түсті. Оның бәрі анама қиын болды. Әйтпесе өз көз тірісінде өзі іздеймін деп отырған анам. Операция түскен кезінде ол кісі айтты, осы операциядан шығып алайыншы, қызым белімді жаздырып алайын. Өйткені бір жылда біз мамама 7 операция жасалды. Ей Аллай. Бір жылда, екі айда 7 операция, анама өте ауыр. Сөгез айтқан, осы операция шығам, шыққаны кейін әкеңді іздеймін деп. Бірақ сол сөзі желде қалмасын дедім. Жақсы. Дұрыс. Әкем іздеп тапқаны ризам, өзім сіздерге Алла разы болсын. Сіздердің арқаларыңызда. Біз себепкер болдық, барлығы Алланың қалауымен болған дүние. Ботагөз, расымен де ер жүрек, қайсар рухты қыз екенсіз. Бұл енді көзіңізден де, һәм сөзіңізден де білініп тұр. Және дәл осы жігеріңіз мұқалмасын.
мінезіңізді құмша алмасын. Ары қарай, әкеңізбен бақытты баянды болыңыз. Бізден тілек осы. Әумен. Өмірдің сан қатпарлы бедерінде бір-бірінен ажырап қалғандар аз емес. Оның салдары біреу болғанымен себебі сан түрлі. Адастың деп айыптауға, қайдасың деп кінәлауға болмас. Бірақ қыздарын 33 жыл сарылта күттірген еренсіз әке қазір көреміздің босағасында бұғып отыр. Кіріп келіп қауышуға, сағынса мауқын басуға мүмкіндігі бар еді. Алайда оған дәрменсіз. Ал біз қыздардың өтінішін орындап, іздеген жоғын тауып бердік. Қалғанын өз қалауларына қалдырамыз. Ары қарай главный новостиді апамның шайымен көріністер. 33 жылдан бері қос қызымен туыстық байланысын үзіп, әзім ғайым жоғалған Көлбай Дәрменшеев бағдарламадан кейін туған қызымен қауышты. Асқар тауымен алғаш рет жолыққан Ботагөздің қуанышында шек болмады. Түсірілімнен кейін әке мен қыз біраз шүйіркелесті. Ең бастысы Көлбай Дәрменшеев Қарағанды қаласына арнайы барып, марқұм әйелінің басына Құран бағыштап қайтты. Ал аналарының өлер алдындағы соңғы өсиетін орындаған Ботагөз көреміз ұжымына өз алғысын білдірді. Мен көреміз ұжымына бағдарламасына үлкен алғысын білдіргім келіп отыр. Анамның соңғы аманатын орындадым. Әкеммен 30 жыл көрмеген әкемді мен қауышып, танысып, шыққан тегімді біліп, жай жетінде өзімнің тұқымдарыммен танысып жатырмын. Және әкем осы Қарағанды облысына келіп, мен үйіме бір-екі күн қонақ болып кетті. Балалармен танысып, және өзіміздің анамның жатқан жеріне, осы Қарағанды облысы шет ауданына, маманның бетіне барып қайтты, құран оқытып. Сіздерге үлкен алғысымды білдіргім келеді. Көреміз бағдарламасы халыққа үлкен қызмет көрсетіп жүргендеріңізге, осындай біздің бәрімізге өтінішімізді жерге тастамай, осылай қолғанат болып жүргендеріңізге үлкен алғысымды айтқым келеді.